алейкум, құрметті оқушылар сілерменен сегізінші класс геометрия сабағын бастаймыз бүгінгі сабағымызды бастамастан алдын үйге тапсырмаларымызды тексеріп алайық үйге тапсырма өтілген теманы оқу һәм қосымша мәселелер берілген еді мәселелердің шешілуін көрсетіп өтемін жетінші беттегі тоғызыншы мәселе сыртқы ми әрбірі 15 градусқа 45 градусқа 72 градусқа тең болған дөңес көп көпмешіліктің неше тәрепі бар демек берілген жазып аламыз бетта N, тең 15 градусқа N нешеге тең мына шешілуі демек біздер өтілген темада айтып едік дөңес көп көпмешіліктің сыртқы мүйшілерінің қосындысы 360 градусқа тең бұл жерде сырт құмүйешінің әр бірі 15 градусқа тең деген демек барлық сырт құмүйешілер тең 360-ты ұсы 15 градусқа бөлсек 24 тәрефі бар екелігі келіп шығады кейінгі мысалары да ұсы көрінішіде орылана деген демек тек серіп алсақ болады Шетінші беттегі оныншы мәселе дөңес төрт мүйешіліктің мүйешілері бір 2, 3, әм төрт салларына пропорционал осы мүйешілерді табың Берілген N төрт демек дөңес төрт мүйешілік болғаннан кейін тәрефлерінің саны 4 тең бұл жерде бірінші мүйешін а мүйеші деп алдым 2 екінші мүйеші екі икс үшінші с мүйеші үш икс төртінші д мүйеүшін төрт икс яғни 1, екі 3, 4 пропорционалдығын белгілеп алдық енді Осы, са табуымыз керек. Біздерде көп мүйіштің ішкі мүйіштердің қосындысы 180 градус көбетілген қаусырма ішінде n алынған 2-ге Бұнда n тарліптердің саны. Біздердің жағдайымызда болса, бұл n 4-ке Демек, 4 мүйіштің ішкі мүйіштердің қосындысы 360 градусқа тең екен. Демек, 4 мүйішін қоссақ 360 градус келіп шығу керек орнына біздердің белгілеп алған x қосылған 2x қосылған 3x қосылған 4x ларымызды қойып шықсақ 10x келіп шығады 10x 36, 360 градусқа бұдан x белгісіздің алдындағы 10-ға теңіліктің екі тәретінде бөлсек x міз 36-ға теңе келіп шығады екен демек a тең x a міз 36 градус b деген мүйешіміз 2x қа тең бұл 36 градус 2 ге көбейтсек 72 градус келіп шығады. С деген мүйешіміз -қа тен, 3 екіс қатен. 3-ті 36 градусқа көбейтсек 108 градус келіп шығады. 4-ші мүйешіміз 4x, 4 екіс. Яғни 4-ті 36-ға көбейтсек 144 градус келіп шығады екен. Енді кешегі өткен темамыздағы тек арғы түсініклерді қайталап өтейік. Бірінші анықламамыз егер көпмүйішілік оның қалеген тәрепін өз ішіне алған туры сызықпенен бір ярым тегіслікте жатса онда ол дөңес көпмейшілік делінетін еді бұнда бұл туры сызықтың өзі де ұсы ярым тегіслікке тиісілі болады екінші анықтамамыз көпмейішліктің берілген төбесіндегі ішкі мүйеші деп оның ұсы төбесіндегі кесілуші тәреплерінің пайда еткен мүйішке айтылатын еді бұдан кейін теоремаларды айтып өткен едік дөңес н мүйіштіктің ішкі мүйішлерінің қосындысы бір жүз сексен градус көбейтілген қаусырма ішінде н алынған екіге тең мұнда н тәрепілерінің саны бұл теоремаларды дәлелдеген едік өткен сабағымызда кейінгі көп мүйіштіктің берілген төбесіндегі сыртқы мүйеші деп оның осы төбесіндегі ішкі мүйеішіне қоңсылас болған мүйішке айтылатұғын еді кейінгі теоремамыз дөңес нмешіктің әрбір төбесінен біреуден алынған сыртқы мешілердің қосындысы 360 градусқа тең бүгінгі таза темамыз дәптерлерімізге жазып аламыз параллелограмм һәм оның қасетлер. тегіслікте екі параллель туры сызықтың кесілісуінен пайда болған төрт меюшлікті көріп шығамыз бірінші суретте көрсетілген бұл төртмейшілік арнаулы атқа ие болып бұл параллелограмм деп аталады анықтама қарама қарсы тәреплері өзара параллель болған төрт параллелограмм деп аталады егер а бсд да төрт болса онда а б тәрепі д тәрепіне параллел болады һәм ады тәрепі б с тәрепіне параллел болады параллелограмның бір тәрепінде жатқан ноқаттан қарама қарсы тәрепті өз ішіне алушы туры сызыққа түсірілген перпендикуляр параллелограмның бейіклігі деп аталады параллелограмның бір тәрепіне шексіз көп бейіклік түсіру мүмкін олар параллель туры арасындағы аралық болғалдығы үшін олар өз ара тең болады бұл үшінші суретте көрсетілген Параллелограмның бір төбесінен оның түрлі тәреплеріне бір бірінен парықланатығын екі биіктік түсіру мүмкін бұл төртінші суретте көрсетілген бұнда БП, п һәм лар бір бірінен парықланатығын екі биіктік болады Параллелограмның қасиетлері. бірінші теорема бірінші қасиет параллелограмның бір тәрепінде жайласқан мүшілердің қосындысы 180 градусқа тең бұл теореманың дәлелденуі параллелограмның бір тарефінде жайласқан мүешілерінің мүешілер ішкі бір тәреплемелі мүйешілер болады екі параллель туырысызықты сызықты кес үшіменің кескен уақытта пайда болатұғын бір тәреплемелі мүйешілер болады екен соның үшін олардың қосындысы 180 градусқа тең кейінгі теоремамыз бұл екінші қасиеті болады параллеограмның параллелограмның қарама қарсы м қарама қарсы өз ара тең болады дәлелденуі абсд паралеограм болсын міне суретте көрсетілген яғни абы параллел сыдыға Әм ға һәм параллел адыға. ға параллелограмның асы диагоналын өткіземіз екінші суретте көрсетілген міне Әм, абсы, әм ,да а б с hәм Көріп шығамыз. оларда асы тәреп ulumа бірінші әм, үшінші мүюшілер а әм, сыды с параллель туры сызықлар hәмде асы кесуші пайда еткен ішкі алмасы үшін мүюшілер болғаны үшін тең екінші әм, төртінші мүйюшілер болса ады ham бс параллел туры сызықлар hәмде асы кесуші пайда еткен ішкі алмасушы мүюшілер болғандығы үшін, үшін тең демек үшмүйіштікілер теңдігінің екінші белгісі бойынша аб һәм сд а үшмүйіштікілері тең бұннан Абының ның с ға тең екендігі а ның б ға тең екендігі һәм мүйіш б ның д ға тең екендігі келіп шығады 1-ге бірге 4 төртті қоссақ бұл тең 2-ге екіге 3 үшкі қосқанымызға тең яғни а мүйішінің с мүйішіне тең екелігі келіп шығады демек теоремамыз менің дәлелденді үшінші теоремамыз бұл параллелограмның үшінші қасиеті болады параллелограмның кесілсе кесіліседі һәм кесілісу нохатында тең екіге бөлінеді бұл теореманың дәлелденуін оқушылар өздеріңіз көріп шығасылар. демек темамызды түсінген болсақ беккемдеу үшін сорау әм мәселелер сілейміз бірінші сұрауымыз демек біріншісі қандай төрт мүйшілікке параллелограмм делінеді Параллелограммның бір тәрепінде жайласқан мүйшілерінің қосындысы неге тең екінші сорау параллелограммның диагоналдары ақында не деуге болады жоғарыда айтып өттік анықламамыз бар еді қарама қарсы өз ара параллель болған төрт параллелограмм делінетіін еді, он еді параллелограмның бір таретінде жайласқан мүшелернің қосындысы 180 градусқа тең деп айттық параллеграмның диагоналдарыаында не деуге болады параллелограмның диагоналдары әм һәм ұның ноқатында тең екіге бөлінеді екінші мысалымыз параллелограмның периметрі 152 сантиметр Тәреплерінің бірі екіншісінен 25 сантиметрге артық параллелограмның тәрефілерін табың Берілген, демек периметрі 152 см, абы екі тәріпі, басы а 25 см-ге артық Абы, басы, бс әм, ады һәм табуымыз керек екен біздер жоғарыдағы теоремалар арқылы айттық параллелограмның қарама қарсы тең дедік демек абы б тәрефі д тең басы с болса ад тәрефіне тең екен онда периметріміз мына формула арқалы анықланады екен демек бұл жердегі берілген мәнілерді орнына қойсақ демек периметріміз 152 см сантиметр тең екі көбейтілген а дегеніміз басы қосылған 25 см, сантиметр қосылған басының өзін жазамыз қаусырманы ашып шықсақ басыға ға қосқанымызда екі басы келіп шығады оны 2-ге көбейтсек 4 басы 25 сантиметрді екіге көбейтсек 50 сантиметр келіп шығады демек төрт б тең болады елу сантиметрден 50 сантиметрді алып тастасақ бір жүз екі сантиметр келіп шығады демек бұл жерде бс ны табу үшін теңдіктің екі тәребінде төртке бөлеміз демек бір жүз екіні төртке бөлсек 255 бес бүтін оннан сантиметр келіп шығады ал а тәрептің ұзындығын осы бс тәрепке 25 ті қосу арқалы анықлайты еді. Демек, елі үптін 10 см болады екен. Шуап, демек, абы тәрепі, сұды тәрепіне тең, бұлар елі үптін 10-15 см ден, басы тәрепі, ады тең, бұлар 25 үптін 10 см ден екен. Үшінші мысал, параллеграмның мүйешілерінің еке оның қосындысы 70 градусқа, 110 градусқа, 170 градусқа тең болса, оның барлық мүйешілерін табың демек мен біріншісін көрсетіп өтемін берілген бұл жерде бір тарефінде жатқан мүйешілердің қосындысы 180 градус болу керек демек бұл жерде 70 градус болғаннан кейін бұл қоңсылар, қоңсылас мүйешілер бола алмайды қарама қарсы мүйешілер болады демек а мүйеішіне с мүйеішін қоссақ 70 градус болады екен осы параллеграмның барлық мүйішілерін табуымыз керек жоғарыдағы теоремада айтып өттік параллелограмның қарама қарсы мүйешілері де тең еді демек мүйеш а қосу мүйііші тең 70 градус болса қарама қарсы жатқан болған үшін сым мүйеші де а мүйішіне тең демек а мүйішіне а мүйішін қоссақ 70 градус келіп шығады демек екі а мүйіші 70 градусқа тең бұл а мүйішінің алдында бі, екіге бөлсек демек а мүйеші 35 градус болатыны келіп шығады екен Бұл А мүйеші, С мүйешіне тең, демек С мүйеші де 35 градусқа тең. Параллелограмның бір тәрепінде жатқан мүйешілер қосындысы 180 градусқа теңілігінен пайдаланамыз. Мүйеш Аның орнына 35 градусты қойсақ, мүйеш бұның 145 градус екелігі келіп шығады. Бұл қарамаға арсы жатқан Д мүйешіне тең. Демек жуабы мүйешілер А мүйеші 35 градус, Б 145 градус, с мүйеші 35 градус д мүйеші 145 градусқа тең екен демек бүгінгі өткен сабағымыз түсінікті болса үйге тапсырмаларымызды жазып аламыз параллелограмм әм оның қасетлері темасын оқимыз анықтама һәм теоремаларды ярлаймыз, Оның беттегі төртінші әм, алтыншы мәселелерді шешеміз Осының менен бүгінгі сабағымызды жумақлаймыз кейінгі сабақтарда көріскенше xoş sav salamat bolun